Есін дейді ғой. Комментарийді өшірейік. Бисмилля. Бисмилля, бисмилля, бисмилля. Бисмилля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті бауырлар, Алла тағала істеріңізге, өмірлеріңізге береке берсін. Осындай киелі мекенге келіп құлшылық жасап жатыр екенсіздер. Алла тағала ниеттеріңізді қабыл етсін, зияраттарыңызды қабыл етсін Алла тағала. Құрметті бауырлар, біз өткен сабақтарымызда зікір туралы айттық, одан кейін тәубе туралы сөз қозғадық. Олардың маңыздылығын, өміріміздегі орнын айттық. Енді бүгінгі тағы да бір үлкен мәселе бар екен. Бұл бүгінгі осы барлығымыздың тақырыбымызға да сай келеді. Осындай киелі мекенде жүргесін біздің көтеретін жүгімізге де сай келетін дүние екен. Ол дұға. Дұға. Біріншіден бұның мағынасына кіріп көрейікші. Дұға дегеніміз не? Мен бұл жерде дұға дегенде сиқырды айтып атқан жоқпын. Құдай сақтасын. Дұға деген мағынада тілекті айтып атырмын. Кейде осы дұғаменен бірге біз зікірді де айтамыз. Себебі таңертеңнен кешке шейінгі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан қалған дүние бар. Мысалы, ұйқыдан тұрғандағы дұға. Одан кейін дұғалар көп қой. Дәрет алғандағы дұға, дәретханаға кірерде, шығарда, киім киерде, киім шешерде, тамақ жеуден бұрын, тамақ жеп болғаннан кейін, үйден шығардағы дұға, көлікке мінердегі дұға. Қарасаңызшы, әлі кетіп барасыз. Жұмысқа кіріп, жұмысты бастардағы дұға, жұмысты ортада тамақ ішесіз, оның тамақтың дұғалары, жұмыстан қайтып атқанда қайтадан көлігіңіздің дұғасы, басқа нәрселердің барлығы, тіпті ең соңында көзіңіз ұйқыға кетіп атқанда тағы да дұға қыласыз. Сөйтіп ұйықтайсыз. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам егер сол кісінің біз етегінен ұстап үйренетін болсақ, ол кісі бізді осы дұғаны қолданудың әдісін бір ерекше түсіндіріп қойған. Біздің көзімізді ашқаннан кешке ұйқыға жатқанға дейінгінің барлығын дұға қылып қойған ғой. Байқайсыз ба? Дұға. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның тағы бір сөзі бар. Ад-дуа хувал ибада. Дұға бұл ғибадат дейді. Құлшылық дейді. Немесе тағы да бір сөзі бар. Ад-дуа мухул ибада. Дұға ғибадаттың төресі деп айтады, маңызы деп айтады. Осы бір мәнге көңіл бөлейікші. Дұға бұл ғибадат деді. Ондай болса ше, кейде бір адам сұрақ қояды ғой. Мен намаз оқып, ораза тұту да ғибадат. Зекет, садақа, тіпті умра жасау, қажылық қылу да ғибадат. Бірақ пейнет бұның барлығы. Мен дұғамен салыстырғанда қаншалықты пейнет? Ойлайсыз ғой енді, қолыңыз жайдың, сұрай салдың. Жеп жеңіле. Ал енді анау қажылықта жүргендегі, жаңа кеше апаларымыз айтып отыр ғой, мен ананы айналдым-да, енді Сафа Маруаға күшім жетпей қалды деп. Әжептәуір пейнет, қажылықта дәл сондай пейнетпенен 6 күн жүресіз да тағы. Кейде сізді қажылықта Минаның бір бұрышына апарып тастайды, сол жерден кейбіреулер 2,5 километр жаяу келеді ғой. 2,5-3 километр жаяу келіп тас лақтырып, сосын қайтадан тағы 2,5 километр арқаға кетеді. Ойласаңыз, әжептәуір пейнет. Бір жігіттер айтады, осы умрадағы, анау Қағбаны 7 рет айналу, Сафа Марваны жүру, сол жердегі мен километрді санасам, шынымен 10 километрге тақайды екен дейді. 10 километр. Оның өзі үлкен нәрсе, айтады, 10 километрдің жоғына шыға береді дейді, көбінесе. Бұлай айтқанда пейнет. Ал дұға жасау 10 километр жүру емес. Қолдың жайдың біттің сияқты. Біреу айтады, ондай болса, бұл неге ғибадаттың маңызы болды? Осы дұға жасап қоя салмайын ба? Намаз оқымай, ораза тұтпай, басқа қылмай дейді. Білесіз ба? Ғибадаттың түрлері көп. Соның біреуі адамның малының да ғибадаты болады. Яғни сіз мал дүниемен де қаржылай да ғибадат жасайсыз. Ол
садақа, зекет. Сіз қол аяқпен құлшылық жасайсыз. Олар намаз, яғни іс-қимылдар, қажылық сияқтылар. Тіпті адамның денсаулығымен де құлшылық жасаудың әдісінің біреуі ораза, яғни ашығасыз ғой. Бұл да сіз денсаулығыңызды бересіз. Көп адам ойлайтын шығар, ораза адам денсаулығына пайдалы деп. Ол барлығына пайдалы емес. Ол денсаулығы бүтін жақсы адамға пайда береді. Ал енді денсаулығы төмендеу адам, мысалы асқазаны, қант ауруымен ауыратын адамдар, оны қазақша сусамыр деп айтамыз. Сусамыр ауруымен ауыратын адамдар, және де басқа кейбір адамдарға ораза зиян. Қант көтеріп жібереді де, өйткені ораза тұтсаңыз қантыңыз көтеріліп кетеді қанда, ашыққан үшін. Тіпті ашыққанның ішінде бір гормон бар. Арнайы ашыққаннан адамда пайда болатын гормон бар. Ол гормонның ауырлығы сонша, сіздің ойлау қабілетіңізден бастап өшіре бастайды екен. Яғни бір адам ойлайды ғой, ашығумен емделу керек деп. Бірақ оның орны бар. Оның әдісі бар. Міндетті түрде дәрігердің қарауында ашығуыңыз керек. Жай ғана ашығуға болмайды. Ал енді оразада бәріміз жанымызда дәрігер жүре ма? Жоқ, ондай емес. Ешқандай дәрігер жүрмейді. Бәлки өзіміз ашығамыз. Сондықтан ораза пайдалы, сондай керемет деп айту қиын нәрсе. Құрметті бауырлар, дұға бұл сіздің жүрегіңіздің құлшылығы. Жүрегіңіздің құлшылығы. Ол ғибадаттың ішіндегі ең төресі деп аталатын себебі, қалған ғибадаттың барлығында жүрек орны алады. Мысалы, ораза тұтасыз ба? Жүрекпен тұтасыз ғой, өйткені бірінші орында жүрекпен қабылдайсыз. Қажылық жасайсыз ба? Бірінші орында жүрекпен қабылдайсыз. Зекет, садақа бересіз ба? Бірінші орында, мына жүрек бірінші орында. Яғни иман әсер етеді. Сондықтан осындай әсердің маңызы болғандығы үшін ғибадат болып саналатын нәрсе ол дұға, және де ғибадаттың ең маңыздысы болатында бұл дұға. Өйткені бұл жерде Алла менен екеуіңіздің арасында ғана сыр болады да бұл. Бұл ұзын әңгімемен біздің өмірімізге маңыздылығын айтайыншы деп едім. Құрметті бауырлар, сіздің өміріңізде дұға қаншалықты маңызды? Бірінші, сіз осы сұрақты өзіңізге қойып көріңізші. Қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Немесе басқаша қойайық. Сіз дұғаға мұқтажсыз ба? Айтыңызшы, осы жерде. Барлық адам жер бетіндегі мұқтаждығы жоқ адам жоқ. Қандай миллиардер болсын, қандай төрт құбыласы тең деген ойы бар адам болсын, ол бәрібір мұқтаж. Бір күні болмаса да бір күні деген емес, оның сұрайтын бір нәрсесі болады. Міндетті түрде мұқтаждығы бар ол кісінің. Енді бір нәрсе бар осы жерде айтатын. Құрметті бауырлар, Алла тағала Құранда осыны суреттеп керемет айтқан аяты бар. Аллаху ғаниюн ва әнтум фуқара. Алла тағала мұңсыз, ал сендер пақырсыңдар дейді, мұқтажсыңдар дейді. Қандай керемет, бізден 15 ғасыр бұрын бұның мәселесін айтып қойған. Сен пендесің ба, адамсың ба, сен мұқтажсың. Алла ше, Алла мұңсыз. Бұның аударманы басқаша аударсақ та болады. Алла бай, сендер кедейсіңдер. Рас қой. Бұны тағы да басқаша аударсақ болады. Бауырлар, Алланың Құранда тағы бір аят бұны аударып беретін шығар. Ма индаллахи бақ. Ма индакум янфат ва ма индаллахи бақ деп айтады. Сіздің қолыңыздағы нәрсе таусылады дейді. Алланың қолындағысы ше. Таусылмайды. Оған бір мысал айтам. Қазақтың термелерінде де келеді. Бір күні Сүлеймен алейхиссалам патша болып сайланады ғой енді. Өзінің патшалығын тексеріп көреді. Қолында жындар қызмет қылады ғой. Ойлаңызшы, жындар қызмет қылады. Бір жынға әкел десе, кәдімгі сүңгуір жын болады екен. Судың, теңіздің ең түбіне сүңгиді екен, маржандап кеп береді екен. Ең қымбат, адам сүңги алмайтын жерлерге сүңгіп,
не бір адамның қолына тимейтін мықты маржандар алып келіп береді. Сіз өзіңіз ойлап көріңізші, қазіргі әлемде бриллианттар қанша тұрады? Ең үлкен бриллиант қанша тұрады деп ойлайсыз? Сұмдық қой, иә? Ал дәл сондай бриллианттың нешеуін әкел десе әкеліп беретін қызметшілері бар. Енді мүлкін санап көріңізші, қанша ол кісінің мүлкі? Соншалықты бай адам болған. Енді әскерін, басқасын айтпай-ақ қойшы, бір ғана суретті айтып атамын. Өміріндегі бір ғана сурет. Сонда сол әйгілі патша Сүлеймен айтады екен: "Ва Аллахым, маған рұқсат берші. Мен сенің пенделеріңді бір күн ырзқын мен берейінші" дейді. Бір күндік. Ана байлығының сезінгені сонша да, бүкіл жер бетінің халқын мен бір күн тойдыра алатын шамам бар дейді. Байлықты қарасаңызшы, қаншалықты, иә? Сонда Алла тағала мақұл, дайындал дейді ғой. Күнді белгіледі, дайындал. Соныменен бұл бүкіл әскерін, қызметшілерін жинайды да бір үлкен жерге бір ай бойы рызық несібе жинайды ғана жерге. Тамақ жинайды, былай айтқанда, жейтін тамақ. Бір ай. Анандай әскермен ойлаңызшы, бүкіл жер бетіндегі жынның патшасы, адамның патшасы, бүкіл қызметшілерін бәрін салып бір ай тау болады ғой ана жер, не деген тау жейтін тамақ жиналады. Әдейі жесін деп судың жағасына жинайды. Судағы балық та бар, жануар да бар, ұшатын да бар, бәрі келеді ғой жерге. Өздерің де жейсіңдер деп, адамың да, жының да бәрін кеп жейсіңдер деп жейтін тамақ жинайды. Сонда судан бір балық келіп, бір жұтқан екен. Бір ай жинаған тамағын. Бірақ жұтыпты. Сөйтіп айтады: "Әу Сүлеймен", дейді, "бүгін Алланың бұйрығыменен сен тамақты менің бір күнша сәждеге жығылды", дейді. "Аллахым, тәубе қылдым. Мен өзімнің күшімді біле алмаппын. Мен пақырмын, сен байсың. Мен бишарамын, сен ұлықсың. Мен мұқтажбын, сен мұңсызсың. Басын сәждеге қойды", дейді. Адам астамшылық жасайды ғой, білесіз ба? Дәуд пайғамбардың 30 ұлы болған, дейді. 30 ұлы. Соқтандай жігіттер. Әрқайсының жанұясы бар. Bir ру ел ғой ол. Маған кімнің шамасы жетеді деген дүркіреген дәу. Bir күнде 30 ұлын алады Алла тағала. Сонда соған шыдап Дәуд соған шыдайды. Сол 30 ұлын алғанына сабыр қылған үшін Алла тағала Сүлеймендей жалғыз ұл берген екен, бүкіл әлемге патша болатын. Бауырлар, біз кейде қолтығымызға бір кішкентай папка ілініп бір жерге қызметке тұра қалсақ, соның буына шыдаймай кетеміз ғой, менің қолымнан келмейтін нәрсе жоқ деп кетеміз, Құдай сақтасын. Бірақ білесіз ба? Bir секундта Құдай кедей қыла алады, bir секундта бай қыла алады. Bir секундта берген денсаулығын алып қояды бейшара қылып. Bir секундта Алла тағала сізді сол ауруыңыздан жазылдыра салады. Bir секундта не бір соқтандай жігіттер дүниеден өтіп кетіп жатыр. Bir секундта перзенті жоқ адамдар қуанышты хабар жетіп перзентті болып жатыр. Bir секундта менің бәрім бар деген адам бейшара болады. Дәл сол бір сәтте менің дымым жоқ, күнім не болды, бүкіл әлем тас түнек болды деген адамға bir секундта жарық кіреді жүрегіне. Барлығы Құдайдың ісі. Ендеше
Құдайдың алдында біз кімбіз, ойлаңызшы. Біз кімбіз? Біз пақырмыз. Біз міскінбіз. Біздің сұрайтынымыз көп. Бір жай ғана ауаны жұту үшін қанша пейнет керек бізге, білесіз ба? Кеше мынау корона кезінде адамдарға ауа жұту қандай болды? Ауырған адамдар білет, өкпесі ауа тартпай қалған кездері. Қандай қиын екенін. Сол кезде сөз тарқады ғой, білесіз ба? Бұл болған уақиға ма, болмаған уақиға ма? Мен бұны бұрын да журналдан оқығанмын. Европада бір қария кісі өкпесінен ауру болып операцияға түседі. Соны ота жасатқаннан кейін аппаратқа қойып қояды. Сол аппараттан алып өзі демалғаннан кейін ол кісіге чек жазып береді. Сіз біздің больницада жаттыңыз, ауаны, осындай ауа сізге беретін аппаратты қолдандыңыз, күндігіне $6000 төлеңіз деген кезде жылайды. Сонда әлгі кісіге дәрігер келіп, енді біз түсініп тұрмыз, қария кісісіз, біз сізге жәрдем берейік па, қиналып тұрсыз ба дегенде, жоқ дейді, менің ақшам бар дейді, мен өте ауқатты адаммын дейді. $6000 күніне өзіме төлеп бере алам, ешқандай қиналмаймын. Бірақ дейді, менің жасым 80-ге кеп қалды дейді. 80 жыл бойы Құдайым маған сонда ауаны тегін берген екен ғой деп жылап жатырмын деген екен. Менің бірнеше күн ауа сорғаныма мен $6000 сұрап жатсың сендер. Мен сонда 80 жыл бойы Құдай маған ауаны тегін беріпті ғой депті. Бауырлар, ол өтірік емес қой. Көзі жоқ адамға сіз сұрақ беріп көріңізші. Егер сіз жарты сағат көзіңіз көретін болса қанша ақша бересің деп сұрақ көріңізші, көз алдыңызға келтіріңізші. Неше берер еді ол? Қанша төлейтін еді? Аяғы жоқ адамға сен жарты сағат қазір жүресің, өзіңнің аяғыңмен жер басасың десе, қанша ақша төлейді деп ойлайсыз? Құлағы жоқ адамға, құлағы естімейді, өмірі дыбыс естімеген, жарты сағат естесін, бүкіл әлемді, бұлбұлдардың даусын, сылдыраған судың, күркіреген күннің даусын естесін, жарты сағат. Бірақ қанша төлейсің десе, қанша төлейді деп ойлайсыз? Бауырлар, біз кедейміз. Құдай бізге көп деген сансыз ақша төлесеңіз, есепсіз дүниелер берді. Ендеше Құдайдан тілейтін дұға менен сіздің араңыз қаншалықты жақын деп ойлайсыз? Сіздің өміріңізде дұға қандай орын алады? Мұқтаждық қандай орын алады? Осы сұраққа жауап беріп көріңізші. Сіз Құдайға қанша мұқтажсыз, сонша орын алады. Дұға сіз үшін соншалықты қымбат, соншалықты құнды. Сіз Құдайға мұқтаждықты қанша сезінесіз, соншалықты құнды. Ал енді ойлаңыз, сіз Құдайға мұқтаж екенсіз, дұғаға да соншалықты мұқтажсыз. Ендеше құлшылықтың ең төресі дұға болмай не болды? Ең биігі, ең шыңы осы дұға. Маңызды бір тағы нүкте, бауырлар. Дұға біздің өмірімізде өте құнды дүние екен, оны ұғындық. Бірақ біз пендеміз ғой. Кейде сабырсыздық танытамыз. Кейде бізді шайтан азғырып дұға тілемейміз. Бермейді ғой дей саламыз, Құдай, мен сұрап жүрмін, бермейді дейміз. Солай болады ма өміріңізде? Болады. Барлық адамда болады. Мүмкін бір сәттер ойлайтын шығарсыз, жоқ, мен ондаймын, мен сұрай беремін. Я, айта беріңіз. Бірақ шайтан сізге де келеді, сіз де пендесіз. Сізге де айтады, ей пәленше, шаршадың ғой, бермейді саған. Сен осылай кете бересің енді, болды деп. Құдай сақтасын, сол үшін болса керек, кейбір адамдар мұқтаждық кезінде Құдайдан басқа нәрсені іздеп кетеді, Құдай сақтасын. Палшыларға барады, тау мен тасқа сенеді.
Құдайдан сұрадым ғой дейді, бермейді деп ойлайды. Болады ма уақиға? Болады. Қалай шешеміз? Неге? Сұрақ шығады. Неге олай қылады адам? Әлбетте бірінші орындағы себеп ол кісінің сенімінің таяздығы. Құдайға деген сенімінің таяздығы. Бір жігіт сәл мына жерде өткендерге бір сабыр деп тұрсаңыздар, сосын біз ендеше өзіміздің өмірдегі құнды дүниеміз, жоғарыда мен айтқан нүктені қайталамай қояйын, дұға біз үшін құнды, біз үшін қымбат. Бірақ кейде сол қымбат дүниемізді өзіміздің иманымыздың төмендігінен, Құдайға деген сеніміміздің төмендігінен сол құндылықты сезбейміз. Осыны айтпай тұрып, осы нүктеден бір тоқтап мен басқа жағынан келейінші. Дұға мұсылманның құралы. Мұсылманның құралы ол. Ол тек қана сізге қымбат, құнды дүние емес. Білесіз ба? Сізді Құдайға жақындататын. Сізбенен екеуіңіздің, Алла менен сіздің араңыздағы көрсеткіш болып, мияр, көрсеткіш шкала болып саналатын дүние. Тағы да қосып айтам. Сіздің жай ғана құралыңыз бұл. Жай ғана деп айттым, қызық. Бірақ білесіз ба? Ең мықты құралыңыз. Ең мықты құралыңыз. Бірақ біз Құдайға өзіміздің сенімсіздігімізден қолымызда құралымыз болмағандықтан таяқ жейміз. Өмірдегі көріп атқан қиыншылығыңыздың көпшілігі сол иманыңыздың төмендігі. Құдайдан ұзақтығыңыздан, Алладан сіз ұзағандығыңыз үшін дұғаңыз сапасы, дұғаңыздың сапасы төмен. Өйткені оған дәлелім Алла тағала айтады. Алланың пайғамбары айтады. Алланың пайғамбарының аузымен Алла айтады негіз. Хадис құддуси ғой. Хадис құддуси деген сөз Алланың пайғамбарының аузыменен Алла сөйлейді. Бұлай деп айтады. Уа пенделерім, мен сендерге өзімнің парыз қылған амалымнан артық нәрсені сүймедім дейді. Яғни Алланың сүйген ісінің ең мықтысы ол Алланың парыздары екен. Сіз намаз оқысаңыз, Алла сізді сүйеді. Ораза тұтсаңыз, ораза күні сізді сүйеді. Яғни Құдайдың сізге парыз еткенін орындасаңыз, сіз ең сүйген ісін орындадыңыз. Сосын айтады. Содан кейін дейді. Яғни бірінші емес екен. Содан кейін маған пендем нәпіл амалдар арқылы жақындайды дейді. Яғни садақа бересіз, нәпіл ораза тұтасыз, түнгі намаз оқисыз. Кейбіреулер айтады ғой, түнгі намаз күшті, дұған қабыл болады дейді. Бірақ ол парыз намаздың бір бұрышына да татымайды. Сіздің оқып атқан парыз, 5 уақыт парыздың тіпті бір кішкентай бір рукунына татымайды. Бір руку, бір сәлем беру, намазда тұрғандағы, қиямдағы бір сәтіңізге де сауабы татымайды. Алла сіздің намазыңыздың, парыз намаздың әрбір секундын сүйеді. Ораза уақытындағы ауыз берік уақытыңыздың әрбір секундын, әрбір сәтін жақсы көреді. Ендеше, нәпіл амалдар ол екінші орындағы амалдар. Нәпіл амалдардың бірақ үлкендігі сонша, пайғамбарымыз айтады, пендем маған нәпіл амалдар арқылы жақындайды. Жақындағаны сонша, оның жүретін аяғы болам, ұстайтын қолы болам. Ойлаңыз, не сұраса берем дейді. Ондай адамды қалай суреттейсіз? Жүрсе, Алла тағала оның аяғы. Ұстаса, Алла тағала оның қолы. Ол қандай адам? Біздің қазақшада не деп айтамыз оны? Әулие дейміз ғой. Әулие ме кім енді ол? Құдайға даты жеткен адам дейміз. Қолын көтерсе бере береді екен ғой. Қолын көтерсе бол, бере береді. Ендеше дұға, кімнің дұғасы қабыл болады екен? Құдайға жақын адамның. Ал кімнің дұғасы қабыл болмайды екен?
Құдайға ұзақ адамның дұғасы. Сондықтан дұғаңыздың қабыл болмау себептерінің бірі сіз Құдайдан ұзақсыз. Жақындаудың әдісін жасаңыз. Ол біріншісі. Екіншіден, дұғаңыздың қабыл болмау себебі тамағыңыз, ішіп жеміңіз нашар. Пайғамбарымыз арам тамақ ішкен, арам киім киген адамның дұғасы қабыл болмайтыны жөнінде айтылған. Үшіншіден, сіз бір күнәменен алдыңызды тосып қойдыңыз. Яғни Құдай тағаладан бір күнә арқылы сіз өзіңізге тосық жасап алдыңыз. Төртіншіден, Алла тағаланың қуанышты хабар төртіншісі. Алла тағала сіздің даусыңызды көбірек естігісі келді. Ей Құдайым маған берші, ей Құдайым маған берші деген сөзіңізді жақсы көрді Алла тағала. Менен сұрай берсе екен дейді. Қызығы, пендеменен Алланың айырмасы бар ғой. Адамнан бір жақын досыңыз болсыншы, бай, миллиардер. Сіз одан бір сұрайсыз. Туысқаныңыз, туған ағаңыз бола қойсыншы. Сұрайсыз, інішек, мә саған береді. Екінші рет сұрайсыз, береді. Үшінші рет сұрайсыз, ақыры жексұрын боласыз ғой, дұрыс па? Бір күн сұрасаңыз айтады, бауырым, сен өзіңде тапсайшы. Айтады ғой. Айтпаса да ішінен өтеді. Оны айтудың да қажет жоқса, бәрібір ішінен пенде ғой ол. Бәрібір жек көреді. Өйткені адамнан сұрай берсеңше ренжиді ол. Сол үшін болса керек, пайғамбарымыз айтады, адамдарға сүйікті болғың келе ма дейді. Иә, қолындағысына қарама дейді. Яғни адамдарға сүйікті болғың келе ма дейді. Ана қолындағы затына қарама дейді. Мұқтаж болма, сонда сен сүйіктісің. Ал Аллаға сүйікті болғың келе ма? Алланың қолындағысына қарай бер да, керісінше да. Құдайдан сұрай берсең, ең сүйікті сен екенсің. Өйткені Алла тағала өзінен сұрағанды жақсы көреді екен. Тіпті сол үшін болса керек, сахабалар тұз сатып алса да истихара намаз оқып сұрайды екен ғой. Әшейін тұз, тамаққа қосатын тұз бар ма? Соның өзіне арнайы намаз оқып, Аллахым, мен қазір базарға бара жатырмын, тұз сатып алуға деп сұрайды екен. Ойлаңызшы, болмашы нәрсенің бәріне, бізге шайтан не дейді? Болмашы нәрсен Құдайдан сұрай берме дейді. Керісінше, Алланың патшалығы сонша барлық нәрселерін сұра. Және де, дәл сол мағынаның екіншісі, Құдайдың патшалығы сонша үлкен, аямай сұрасай. Мысалы, бір адамнан сұрағанда қалай сұрайсыз? Мысалы айтайық, бір патша келді, бір елдің патшасы да, өзі миллиардер, енді дүниесі ағып жатыр. Сізге келіп айтса, бауырым, сұрашы деді, берейін дейді. Не сұрайсыз? Бәрібір тартынасыз ғой, дұрыс па? Ана жек көрінішті болып қалмайын, ұят болып қалмасын деп бір тартынып сұрайсыз. Маған бола береді ғой деп сұрайсыз, дұрыс па? Бәрібір сондай ғой, бола береді деп сұрайсыз. Сұрасай, берсей десе де қиналып сұрайсыз. Ол бірақ адам ғой. Бірақ сіз сұрап атқан, мысалы намазда отырып, қазір Қағбаның жанында жүріп, зәмзәм су ішейін деп тұрған кезде, бүкіл қазіргі әрбір сәттеріңізде дұға қылмақшысыз. Сіз кімнің алдында тұрсыз? Айтыңыз, кімнің алдында тұрсыз? Бүкіл әлемдердің патшасы, бүкіл патшалардың патшасының алдында тұрсыз. Қалай сұрау керексіз? Сұрамайсың ба? Алла мұңсыз ғой. Сен мұқтаж болған адамдардың өзі оған мұқтаж ғой. Ойласаңызшы, сен біреуге мұқтаж болып тұрсаң, ол шіріп, іріп тұрса да, ол ана Құдайдың жанында бейшара ғой, қиқым ғой. Ойласаңыз, сіз қандай ойлап тапсаңыз да әлемді, мен басқаша айтайыншы, адамдарды қоя салыңыз. Мына жер шары үлкен ба? Үлкен ғой. Бірақ күнмен салыстырыңызшы. Күнмен салыстырсаңыз, астрономдар айтады. Егер күн бір қап болса,
күн бір қап болса, жер шарын ана қаптың ішіне жүздеп салып тастауға болады дейді. Күннің үлкендігі сондай да. Ана күнді, жерді күннің ішіне сала бересіз да жүздеп салып тастайсыз. Аспанда сондай жұлдыздар бар дейді. Әлгі күнді ұстап алып, әлгі жұлдыз қап болса, күнді мыңдап сап тастайтын жұлдыздар бар дейді. Күннен үлкен мыңдап салып тастайсыз. Ойлаңыз, не деген үлкен ғаламат жұлдыздар бар. Бірақ бұның барлығы бар ғой. Құранда айтады, біз аспанның ең астыңғы дүниесін жұлдыздармен безендіріп қойдық дейді. Сонда ол дүние аспан, ең төменгі аспанның бір тастары ғой әшейін. Сонда дәу ғаламат жұлдыздар, ішіне күнді мыңдап сап тастайтын жұлдыздар дүние аспанының астында тұр. Ал сондай 7 қабат көк бар дейді. Сосын айтады хадисте пайғамбарымыз, сол 7 қабат көктің үстінде күрси бар дейді, Алланың жаратқан. Күрси деген заттың үлкендігі сонша, 7 қабат көктің бәрін алып ана күрсимен салыстырсаң, үлкен жапан далаға лақтырып жіберген сақина сияқты дейді. Ойлаңыз, ақылыңыз осы жерден ақ тоқтай бастайды ғой негізі. Бірақ Алланың пайғамбары ары қарай жалғастырып айтады, одан үлкен аршы деген жер бар дейді. Оның салыстырсаң дейді, ана 7 қабат көк, оның ішіндегі бәрі, қиқым-сиқымының бәрі, және де күрси, соның бәрін алып аршымен салыстырсаң дейді, аршы үлкен жапандала, ал қалған заттың барлығы бір қиқым дейді ғой. Бірақ бұл Алланың аршы, Алланың жанында еш нәрсе емес та. Құдайдың құдіретін мен сізге түсіндіргім келеді. Бауырлар, сіз сол аршының патшасынан сұрайын деп тұрсыз ғой. Қалған заттың бәрі қиқым оның жанында. Тіпті қиқымнан да кішкентай. Онда қалай сұрайсыз? Сол аршының патшасы айтады сізге, ей пендем, сұра беремін дейді. Сіз осы жерге умраға келген кезде тәлбие айттыңыз, ләббайк Аллахумма ләббайк деп. Сол кезде сізге айтып қойды Алла тағала, пендем, сен сұрашы, мен берейін деді. Бүкіл әлемдердің патшасы, қолыңды жайсаң болды дейді. Мен сол қолыңды бос қайтарудан ұяламын дейді. Сіз қолыңызды жайсаңыз болды. Дұғаның құдіретін қараңыз. Бірақ кейде дұғаны бермей қояды ғой Алла тағала. Неге деген сұрақты талқылап жатыр едік біз. Неге десеңіз, Алла тағала сізді жақсы көргеннен екен. Жақсы көрген үшін бермей қояды. Неге? Даусыңызды көп естігісі келеді екен. Аллахым маған берші деген сайын Алла сізді жақсы көреді дейді. Екіншісі, Алла тағала сіз сұрап жатсаңыз, біз білмейміз ғой. Мысалы айтайық, Аллахым маған iPhone 14 берші деп жатқан шығар сіз, бірақ Алла тағала айтады да, не қыласын iPhone 14-ті дейді. Одан гөрі саған бір ауру келе жатыр. Мен сол ауруды қайтарып берейін деп сізге керегі бар нәрсені тоқтатады екен ғой. Сенің алдыңда бір үлкен бәлекет келе жатыр. Мен сол дұғаңменен сенің ана iPhone 14-іңнен гөрі ана бәлекетті тоқтатам дейді. Алдыңда келеді. Үшіншісі, сізге қиямет күнге сақтап қояды екен. Сіз сұрап атсыз да, Құдай маған берші, мен Мерседес мінгім келеді, iPhone 14 болғысы, мен 4 этажды квартира болғым келеді деп сұрап атсыз, Алла тағала айтады екен. Не қыласын оның бәрін? Одан гөрі мен осының бәрін сауап қылып, саған қияметте жинап қояйын дейді. Қияметте есеп қисап болып атқан кезінде, барлық есеп қисабы болады ғой енді, жасаған сауап амалдары бітіп атқан кезде, тағы да нұрдан жасалған сауаптар қосылады дейді да. Сонда әлгі пенде өзі мұқтаж ғой сауапқа. Алладан айтады екен, Раббым, сен әділеттісің ғой. Мынау сауаптарға мен мұқтажбын.
Бірақ мен бұны жасаған жоқпын. Қаяқтан келді дейді екен. Қаяқтан келді бұл сауаптар? Мен бұны есебімде, есеп дәптерімде менің жазылмаған бұлар. Сонда Алла тағала айтады екен: ей пендем, есіңде ма? Сен сұрайтын едің ғой дүниеде дейді екен. Иә, мен бермейтін едім дейді екен. Иә дейді. Солар ғой депті. Міне қазір саған сақтадым депті. Ол дүниенің 4 этажды коттеджі. Ол дүниенің мерседесі. Ол дүниенің айфондары да. Сонда әлгі пенде қойынды айтады екен: Аллахым, дүниеде менің сұраған нәрсемнің ешқайсысын бермей осы жерге жинап бере салмадың ба дейді екен. Біз пендеміз ғой. Бізге Құдай берсе де жылаймыз. Құдай бермей қойса да жылаймыз. Өте әлжуазбыз ғой. Тіпті Алла тағала Құранда айтады: адам баласы жылдамдықтан жаратылған дейді да. Бізге тез бере салса ғой. Сондықтан дұға қылудың қабыл болмай жатқанына тағы бір себеп сіз асығып жатсыз. Алла тағала сізге сәтін дайындап қойды. Қазақша сол үшін айтады: сабақты ине сәтімен дейді. Барлық нәрсенің өзі сәті келеді. Сізден не? Сізден амал. Сіз дұға қыла беруіңіз керек. Сіз жалбарына беруіңіз керек. Сіз сұраудан шаршамауыңыз керек. Өйткені бір рет сұрадыңыз ба, мүмкін бір жаман нәрсені қайтарды. Тағы да сұраңыз, тағы да қайтарады. Мүмкін сол қайтаруыңыз аз болып жатқан шығар, сіз көбірек сұрай беріңіз. Сізге пайдалырақ нәрсені беріп жатыр. Мүмкін сұрап жатқан сайын сізде ақыретте дорбаңыз көбейіп жатыр. Мүмкін сұрап жатқан сайын Алла тағала сізге пайдалы, сіз білмейтін басқа нәрселер беріп жатыр. Ендеше дұғаңыз қабыл болсын десеңіз, иманды күшейтіп Аллаға жақын болу керек. Жақын болу үшін бірінші орында парыз амалдар жасау, екінші орында нәпіл амалдарды көбейту. Құдайға жақын болатын істер істеу. Әрбір өмірдегі айтқан сөзіңіз, істеген ісіңізге көңіл бөліп сұрақ қойыңыз. Әрдайым осы сұрақ сіздің жан дәптеріңізде тұрсын. Тіпті телефоныңызға, заметкаға жазып алыңыз, шығып тұра берсін ол күніге. Сен бүгін Құдайға жақындайтын не іс істедің деп жазып қойыңыз. Телефонды қолдан алсаңыз, заметка деген нәрсе бар. Күніге ұрып тұрады. Оны тіпті қоңырауға қойып қойсаңыз болады. Қоңырау соғып тұрады сізге. Таңертең таңғы сағат 8-де сарт ет қоңырау шығады. Оқып қарасаң: ей пәленше, бүгін Құдайға жақындайтын не істедің деп жазып қояды. Рахат қоя. О, деп бірден еске түсіресіз. Міне телефонды қолданудың ең әсем лайфхак. Сізді Құдайға жақындатады. Телефоныңыз да. Сол үшін қолданыңыз. Дұға қабыл болудың екінші нәрсесі, иманнан кейінгі екінші нәрсесі сабырлы болу. Үшіншісі, тағамды, киімді адалдап кию. Тағамды, киімді адалдап кию. Осы үш үлкен алтын ереже. Ең соңғы қорытатын нәрсе, дұға қалай жасалған жақсырақ болады. Пайғамбарымыз үйреткен, қалай оптимальный әдістері бар ма, лайфхактері бар ма десеңіздер, онда бөлсейін. Біріншіден, дұға қабыл болатын орындар бар екен. Ол сауап іс жасай салысымен артынша дұға қылсаңыз қабыл болады. Ендеше дұға жасағыңыз келе ме, онда сауап амал жасаңыз. Бір сауап амал жасаңыз, артынан дұға қылыңыз. Қабыл болады. Жаңбыр жауып, қар жауып тұрған кездерде екен. Үшіншісі, Алланың киелі күндерінде екен. Жасырынған сағаттарында екен. Солардың біреуі жұма күні 1 сағат жасырынған. Ораза кезінде 1 күн 1 сағат 1 түн жасырынған. Соларды өткізіп алмаңыз. Киелі орындардың біреуі Алланың жолында жүрген сәттер. Мысалы, мешітте намаз уақытын күтіп отырсаңыз,
сіз Құдайдың жолында жүрген адам болады екенсіз. Ендеше сол кезде екі азанның орны дейді. Яғни азан айтылып мешітте тәкбір түсірілейін деп атқан кезде осы аралықта дұға қабыл болады. Одан кейін сіз умра жасап жүрсіз. Ихрамды киіп алған кезіңізде дұғаңыз қабыл болады. Пайғамбарымыздың зияратына барғаныңызда, пайғамбарымыздың мешітінде, Қағбатулланың жанындағы сол мешіттерде, сол үшін мына жерде гостиница тығыла бермей, қонақ үйге, ана мешітте көбірек жүріңіздер. Өйткені сол жерге барып алып қалыңыздар. Бұл жерге, бұл гостиницаның бұдан әдемілерін көресіз ғой, Құдай өмір берсе. Бұл жерге не бір қымбат гостиницаға жатсаңыз да өзіңіздің үйіңіздей болмайды, бәрі өз үйің өлең төсегің деген ғой. Сондықтан дұға қабыл болатын орындарды іздеңіз. Екіншіден, дұға қабыл болатын уақыттар бар екен. Олар намаз уақыттарының аралары, намаздан кейінгі кездер, ораза, рамазан айлары, жұма күндері, умра жасап күндері, осындай білім сабақ болып жатқан уақыттар менен күндер, орындар. Тағы да уақыттардың біреуі түнгі тыныштық уақыт, жұрттың бәрі ұйықтап жатқанда. Сол үшін тахаджуд уақыттары. Енді мен өте жиіп қысқа айтып жатырмын. Содан кейін арнайы дұғалар бар екен қабыл болатын. Олар Құранда жазылған пайғамбарлардың дұғалары, оны әдейі үйретіп қойған Алла Тағала. Мынандай пайғамбар перзент сұрады, осылай деп сұрады, мен бердім дейді. Перзент сұрағыңыз келе ма? Қай пайғамбардың перзенті жоқ еді, не сұрап еді деп іздеп тауып алсаңыз, Құранда жазылған. Сол дұғаны айтсаңыз, перзент береді Алла Тағала. Жол ашылмай жатқанда, қиналып жатқанда не істейсіз? Жүніс пайғамбар балықтың ішіне кіріп кетті. Қиналды ғой, шығамайтын жерге кіріп кетті. Жүніс пайғамбардың дұғасы бар әйгілі. Егер басыңызға іс түсті ма, міне Алла Тағала әдейі үйретіп қойған оны. Болмаса Құранда Жүніс пайғамбар деп тұрып бізгеше ол уақиғаның бәрін айтып берген жоқ қой. Қашан туылды, не істеді, өлді. Бір уақиға жоқ, бірақ осындай уақиға болып еді, балықтың ішіне кіргізіп жібердік, біз оны сөйтіп осындай қылып дұға қылды деді. Неге? Бізге сабақ үшін. Дұға үйретіп жатыр. Раббана атина деген дұғаны үйретті. Яғни Құрандағы дұғалар, пайғамбарлардың дұғалардың бәрі қабыл болатын дұғалар. Бұның барлығы Алла Тағала бізге лайфхак ретінде үйретіп қойды. Жазып алыңыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламның үйреткен дұғалары бар. Жазып алыңыз. Соларды айтыңыз. Сол дұғалар өткені қабыл болған, сыннан өткен дұғалар ғой. Тәжірибеден өтіп қойған. Олар ана араб тілінде шағғала дейді ғой, рабочий дұғалар, жұмыс істейтін дұғаларда. Сіз ана бір нәрсе ойлап табудың, велосипед ойлап табудың қажеті жоқ та. Арнайы уақыттар бар, арнайы жерлер бар екен, арнайы дұғалар бар. Балықтың ішіндегі жүніс сияқты болыңыз. Немесе басқаша айтам. Сіз бір кемедемін деңізші. Кемедесіз. метрлік, 100 метрлік толқындар шайқаса кемені. Қандай халде боласыз? Немесе, одан да төмен айтайық. Сіз бір самолеттасыз. Ал самолетіңіздің бір қанаты түсіп қалды. Қандай халде боласыз? Әрбір дұға қылғанда дәл осындай халге түсе алсаңыз, сіздің дұғаңыз қабыл. Міне сізге керемет лайфхак. Бір қанаты түсіп қалған самолеттің ішінде отырғызыңыз да өзіңізді.
сіз құлап баратсыз. Ал сұрақ Құдайдан. Сол негізі бір қанаты жоқ самолет төмен қарай кетіп баратса, ол жерде атеист болмайды негізі, дұрыс па? Құдайға сенбейтін адам болмайды. Бәрі молдадан да өтіп кетеді ғой. Дәл сондай жүрек шынымен Құдайға ең жақын жүрек. Ендеше осы қорытынды болсын. Ондай жүрекке қалай жетеміз? Ондай жүрекке қалай жетеміз? Әдемі сұрақ. Бұл келесі сабағымыздың жауабы болады. Осы нәрсені мен сіздерге келесі сабақта айтамын. Ал оның жауабын өздеріңізге де қалдырайын. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфирука ва атубу илейк. Дұға қылайық. Я Раббым Аллахым, барлық біліп білмеген күнәларымыз кешіргейсін. Дерт сырқат науқастарымызға, өзімізде болған, өзіміздің ағайындарымызда, таныстарымызда болып атқан әртүрлі дерт сырқат науқастарға өзің шипа бергейсін. Өзіміздің жақындарымыздың дүниеден өткендерінің барлығын өзің жарылқап, иманын жанына серік етіп, жасаған сауап амалдарын жанына қылып, жатқан жерлерін жұмсақ, жәннат топырағындай, жібек матадай қылғайсың. Раббым Аллахым, жатқан қабірлеріне жәннат бақшаларын ашып қойғайсың. Раббым Аллахым, осында сенің құлшылығыңа келдік. Әрбір құлшылығымызды қабыл ет. Күнәларымызды кешіріп, елімізге аман есен оралуды нәсіп ет. Және де елімізге анадан жаңа туылғандай бүкіл күнәдан пәк, бүкіл дұғамыз қабыл, өзіңе жақын, өзіңнің сүйікті пендең болған халде қайтуымызды нәсіп еткейсін. Раббым Аллахым, елімізге тыныштық, жұртымызға амандық бер. Бізден дұға талап етіп атқан әрбір жанның дүниелік, ақыреттік барлық дұғасын қабыл ет. Перзенті жоққа перзент бер, салихалы перзент бер. Ісі жүрмей атқан, басында қиыншылық көріп атқандардың бәріне жеңілдік бер. Раббым Аллахым, мойнында аманаты бар, қарыздар, алашағы да, берешегі де бар адамдарға жеңілдік бер. Раббым Аллахым, өзің және сенің бізге жіберген пайғамбарың үйреткендей біз дұға қылудамыз. Ендеше өзің бізге уәде бергендей дұғамызды қабыл еткейсін. Аллахым, жүрегімізді де өзімізді де өзіңнен ұзақ қылмағайсың. Раббым Аллахым, қандай да күнә жасасақ, біз саған залымдықтан, кәпірліктен жасамадық. Біз өзіміздің надандығымыздан, өзіміздің адамдығымыздан жасадық. Ендеше дұғамызды қабыл етіп, жүрегімізді өзіңе байлағайсың. Дұғамызды қабыл етіп, өзіңнің сүйген пенделерінің қатарынан ұзақтатпағайсың. Аллахумма салли аля сайидина Мухаммадин ва алейхи ва сахбихи ва саллим би рахматика.